Бейсен бүгіні кешкісін Муаммар Каддафидің Альзавия қаласы тұрғындарына жолдаған үндеуі жергілікті телеарналардың көрсетілді. Каддафи Ливиядағы барлық қақтығыстарға Аль-Каида ұйымы мен жергілікті жастар кінәлі дейді. Оның сөзіне қарағанда Бен Ладеннің жақтастары жастарды есірткі мен ішімдікке тартуда. Соның салдарынан жастар заңға қарама-қайшы әрекеттерге барып отыр. Каддафи сондай-ақ қаза тапқандардың туған-туыстарына көңіл айтты. Куәгерлердің айтуынша, соңғы мәліметтерге қарағанда Каддафи Триполи мен елдің батысындағы бірнеше ауданды ғана өз бақылауында ұстап отыр. Ливияның шығыс бөлігі оппозицияның қолында. Шет аймақтағы қалаларда қақтығыстар әлі жалғасуда. Түрлі мәліметтерге қарағанда Ливиядағы қақтығыстар барысында қаза тапқандар саны 2000 адамға дейін жетуі мүмкін. АҚШ президенті Барак Обама, Франция президенті Николя Саркози мен Ұлыбритания және Италия премьер-министрлері Дэвид Кэмерон және Сильвия Берлускони мен телефон арқылы сөйлесіп, Ливиядағы жағдайды талқылады. Ақ үй өкілінің айтуынша, олар Ливия басшылығын жауапқа тарту мен елге қайырымдылық көмек көрсету жолдарын қарастырған. Біздің Ливияға қарсы санкциялар енгізу жолдарын қарастырып жатқанымыз белгілі. Қазір халықаралық қауымдастықпен тығыз байланыста жұмыс істеп жатырмыз. Бірнеше ел бірігіп бір ауыздан шешім қабылдаса, өз азаматтарына қарсы күш қолданып отырған Ливияны дұрыс жолға салу мүмкіндігіне ие болады. Сондықтан барлық шараларды жан-жақты қарастырудамыз.